Қоғамды шырмауықтай шырмаған, тыңнан түрен салатын маманмен шынайы ақпаратқа аузы борсыған ағайын. Ассалаумағалейкум. Ақпаратты жіліктеп, шындық іздеген жұртқа жол сілтейтін бағдар жобасы жарыққа шықты бүгін. Ендеше ақиқатты жанына жалау, қаламына қалау еткен біздің тілшілер дайындаған бір аптадағы бірегей ақпаратты назарларыңызға ұсынайық. Саяси бәсеке қызып, сайлаушылар сайман түзіп, дегенмен дауыс беремін деп дүрлігетін қарашайы келді. Осы аптада естігенді естен тандырып, тыңдағанды таң қалдыратын ақпарат аста төк. Ендеше барлығын сары майдан қыл суырғандай жіліктеп жеткізейік. Сайлау демекші, осы аптада сайлауға түсуші кандидаттардың қорында қанша қаржы бар екендігі белгілі болды. Бірінші орында кімнің тұрғандығын біліп тұрған шығарсыздар. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың қорында жалпы сомасы 1,6 миллиард теңге бар. Оның 720 миллионы қалтасынан шығарылса, қалған қаржы мемлекеттік мекемелер мен ұйымдардың қайырымдылық ақшасы. Ал сайлауға түсуші қалған кандидаттардың сайлау қорындағы бюджет дәл мынадай. Мұқият қараңыздар. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это. Дәл осы тақырыптан ауытқымайық. Президентке үміткер Жигули Дайрабаев бәсекелесі Нұрлан Әуесбаевты ашық пікірталасқа шақырды. Ол: Нұрлан Батыр, саған айтарым алыстан айбат көрсеткенше бетпе-бет кездесейік дейді. ЖСДП партиясын естімеппін деген Дайрабаев бір-бірімізден ілік іздемей халықты бірлікке шақырайық деп түйіндеді. Осы аптада жұрттың бары сайлауды жер-жебіріне жеткізіп жырлап жатқанда, жергілікті жердегі жемқорлар тірлігін тындыруға тырысып бақты. Абырой болғанда құзырлы органдар Қазақстанға қастандық жасағысы келгендерді құрықтап үлгерді. Қаржылық мониторинг агенттігі Павлодар облысы бойынша департамент қызметкері АИ-95 маркалы бензині бар 3 вагон цистернаны жанармай қоспасы деген желеумен жалпы құны 54 миллион теңге 165 тонна көлемінде елден заңсыз әкету фактісі тіркелген. Сколько можно, блядь? Сколько можно? Сондай-ақ 89 миллион теңге тұратын көлемі 280 тонна АИ-95 маркалы бензині бар 5 вагон цистерна Өзбекстанға экспортталмақ болған жерінде қолға түскен. Бір қызығы, бұл дереккөзді берген ақпарат көзі компанияның атын атамапты. Ал аталған компания Өзбекстан мен Тәжікстанға 90 миллион ақш доллар көлемінде 100 мың тоннадан астам жанар-жағармай экспорттауды көздеген. Серіктестік директоры өз кінәсін толық мойындады. Ал мемлекетке келтірілген зиян 54 миллион теңгені құраған. Бұл қаржы бүгінде мемлекеттің игілігіне қайтарылды. Сот үкімімен жауапкершілік шектеулі серіктестік директоры кінәлі деп танылып 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Пацаны, вообще, ребята, классно, вообще. Қазақстанда әскерге барғандардың 10% жоғары оқуды тегін алады. Бұл мәліметті Қорғаныс министрлігі бақ пен жұмыс басқармасының бастығы Руслан Жангулин мәліметті. Ол отан алдындағы борышын өтеген азаматтардың ең үздіктері жоғары оқу орындарында тегін оқуға мүмкіндік алып, ал қалғанның ұбыты тапсырмай-ақ ақылы негізде оқуға түсуге мүмкіндігі бар екенін айтты. Алайда оқу грантын бергенде адамның жеке қасиеттеріне, үлгілі тәртібіне және мерзімді әскери қызметін өтеу кезінде жауынгерлік даярлықта қол жеткізген нәтижелері қаралады екен. Қорғаныс министрі қарапайым қарашаның баласын борышын өтеуге шақырып жатқанда, білдей бір министрлердің балалары армияға бармапты. Олс медиа тілшісі мәжіліс аясында бірнеше депутаттан ұлдары әскерде қызмет етті ме, жоқ па деп сұрады. 28 және 38 жастағы ұлдар бар Бекқария Торғаев балаларының әскерде қызмет етпеген мойындады. Игорь Панченко ұлының денсаулығына байланысты әскерге бара алмайтындығымен бөлісті. Ал Ақжол партиясының басшысы Азат Перуашев 1989 жылғы ұлының әскерде болмағанын айтып ағынан жарылды. Ал партия басшысының өзі қазақ балаларының әскерге барғанына қарсы емес екен.
Шетелдің университетінде шіреніп оқып жүрген шенеуніктердің балалары әскерге бірінші болып барсын бағайын, комментарийге жазыңыздар. Ал біздің қорғаныс министріне айтарымыз, жетектеген тазының түлкі алмайтындығын естен шығармаңыз. Қазақстанда кейінгі 20 жылда кедейлік деңгейі 9 есе төмендеді. Мұны еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі хабарлады. 2001-2021 жылдар аралығында табысы ең төмен күнкөріс деңгейінен төмен халықтың үлесі 46,7%-дан 5,2%-ға дейін азайған. Мұндай нәтижеге министрлік 2000-2005 жылдары қолданыста болған республикалық бағдарламалар аясында жеткенін айтады. Оның ішінде 2002 жылы күшіне енген мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек туралы заңды ерекше атап өтті. Ведомство ақпаратына сүйенсек, биыл атаулы әлеуметтік көмек 129 мың отбасына, яғни 668 мың адамға тағайындалған. Жалпы республика бойынша 43 миллиард теңге бөлінген. Халықтың жағдайы жақсы деп жалпайып отырған шенділерге біз айтайық ағайын. Осы аптада LSM-KZ ұсынған зерттеу бойынша халықтың басым көпшілігі азық-түлікке шығындарды қысқартып, арзан азық-түлік сатып алуға көшкен. Сауалнамаға қатысқандардың 78%-ы саяхатпен демалысқа шығындалмайтынын айтқан. Қымбатшылық халықты қос бүйірінен қысуын доғармаса, кедейлердің саны көбеймесе азаймайтындығы анық. Елдің экономикасы құлдырап, ұлттық қордағы қаржы қат бола бастаса да, біздегі мемлекеттік мекемелер жоқтан өзгеге қаржы бөлуді доғарар емес. Осы аптада Түркістан полициясы бір ақпаратты бірнеше сайттарда жариялау үшін 1,2 миллион теңге жұмсаған. Полиция қызметкерінің алтын медаль алғандығы туралы ақпаратты қай сайтқа қанша қаржы беріп жариялағандығы мінекей мұқият қараңыздар. Жалпы Түркістан полициясы департаменті өздерін мына аталған сайттарда жариялау үшін 23,2 миллион теңге жұмсамақ екен. Аталған қаржының 13 миллионы төленіп үлгеріпті. Мен түсінбейтін мәселе мынау. Полицейлердің имиджін қалыптастыру үшін бюджеттен миллиондар бөлудің қажеті қанша? Оның үстіне тәртіп сақшыларының сауатты тірлігін тұрақты түрде жариялап тұратын полиция KZ сайтының бар екендігін баршаңыз білесіздер. Құрметті ағайын, егерде ақпарат көздерінен полицейлер туралы деректі көзіңіз шалса, мұқият оқыңыздар. Енді әлгі бюджеттің ақшасы бекер кетпесін дегенім ғой. Кезекте қаңтар оқиғасына қатысы барларға қатысты ақпаратты айтайық. Осы аптада Назарбаевтың немере інісі Қайрат Сатыбалдың ісі бойынша Қазақстан бюджетіне 230 миллион доллар қаржы қайтарылды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің хабарлауынша, тергеу алыс шетелдерде жүргізіліп, айыпталушыларға тиесілі эксклюзивті асыл тастар Қазақстанға қайтарылған. Сонымен қоса Сатыбалдың шетелдік бағалы қағаздарға 300 миллион доллар инвестиция жасаған анықталды. Бұл ақшада Қазақстан бюджетіне түсуі тиіс екен. Қайтқан малда қайыр бар дейміз мұндайда. Қаңтар оқиғасынан кейін қамалғандардың бірі қылмыс әлемінде Дикий Арман лақабатымен танымал Арман Жұмагелдиев эфирге қайта оралды. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Алхамдулилля. Достаточно мне Аллах, он прекрасный покровитель против всей несправедливости, то, что идет против меня. Иншаллах, Аллах рассудит. Истина только за Аллахом. Қаңтар оқиғасын ұйымдастырды деген күдікке ілінген Арман Жұмагелдиев президент жариялаған рақымшылыққа ілінген жоқ. Жемқорлардың жегені желкелерінен шығып, қалталарына басқан қаржылары мемлекеттің игілігіне қолданыла бастады. Ақтөбе облысында жемқорлардан қайтарылған қаржыға мектеп пен спорт алаңы
салынады. Облыс әкімдігінің мәліметінше, қазірдің өзінде жергілікті бюджетке 197 миллион теңге қайтарылған. Оның бір бөлігі Құмжарған ауылындағы проблемалы мектеп құрылысын аяқтауға жұмсалмақ. Елдің игілігіне бағытталған ақпараттардан ауытқымайық. Осы аптада Назарбаев университетінің шығындары 15 миллиард теңгеге қысқартылатыны туралы ақпарат шықты. Бұл туралы білім министрі Саясат Нұрбек хабарлады. Оның айтуынша, тұңғыш президенттің атындағы білім ошақтарына жыл сайын қазынадан 20-25 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлініп келген. Әр жыл сайын миллиардтарды иемденген мектептерден мемлекеттің тұтқасы болар азаматтар шығады деп сенейік. Өткен аптада Мұқариев қазақ тілін білмейтіндерді түртіп оятып, білетіндерді бір серпілтіп алғандай. Тоқаев бір сөзінде тіл мен ұлтаралық қатынасты саясиландырмау керек екенін айтқан. Десек те, тіл ұлттың өзегі. Қазақ тілінің мәртебесін көтеру үшін бұдан былай докторантураға түсушілер қазақ тілін меңгергенін растауы керек. Бұған дейін білім алушылар докторантураға шетел тілі бойынша тест тапсырған туралы сертификат ұсынуы қажет еді. Биылдан бастап түсушілер міндетті түрде қазтест жүйесі бойынша мемлекеттік тілді меңгергенін растайтын сертификат ұсынуы тиіс. Бұл туралы ұлттық тестілеу орталығы сайтында жарияланды. Жауаптылардың жылпостығын айтып, ақиқат іздеп ашынған 4-ші билік өкілдеріне төбедегілерден қысым тыйылмай тұр. Жыл басынан бері біздің елде 80 журналистке заң бұзды деген айып табылған. Ой, бәле! Әділсіз сөз бостандығын қорғау халықаралық қорының мәліметінше 2022 жылғы 9 айда елдегі журналистер мен блогерлер медиа редакцияларға 27 рет шабуыл жасалып, 26 рет қоқаң-лоққы көрсетіліп, 17 мәрте журналист ұсталған. Сонымен қатар 9 медиа қызметкері тұтқындалған, бас бостандығынан айырылған немесе шектелген. 80 журналистке заң бұзды деген айып тағылған. Қор биыл журналист әйелдердің де қудалауға ұшырау фактісі тіркелгенін айтады. Қарашаның басында Орда Кезет сайтының редакциясына белгісіз біреулер шошқаның басын жіберіп, елдің есін екеу, түсін төртеу еткен еді. Редакция басшысы Гүлнара Башкенованың айтуынша, кибер шабуылмен қатар отбасына да қауіп төндірген көрінеді. Төре тұрып төр берген, қожа тұрып қол берген қазақ елі. Осымен біздің апталық шолу тәмам. Біз айтқан ақпараттан бағдардың бағытын аңғарсаңыздар, біз шын қуаныштымыз. Каналға жазылыңыздар, қоңырауды басыңыздар, бұл видеоны таратыңыздар. Жақсылық Зейнешев, жақсылықта жолыққан шағай.